Тікелей эфирдеміз құрметті көрермен. Дәл бір жыл бұрын жолданған ел президентінің халыққа жолдауы еліміздегі басқару жүйесінде қандай өзгерістер алып келді? Қазақстандық қоғамдық даму институтының сарапшысы Олжас Бейсенбаев дәл қазір біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бір жыл бұрын президенттің жолдауы халыққа жарияланды. Бұл мына қасіретті қаңтардан кейінгі бір сондай бір елең алаң шақ. Халыққа президент қандай реформа ұсынады, қандай әрі қарайғы іс-қимылымыз қалай болады деген бір сұрақпен отырған болатын. Былтыр өңірлерге барған кезде біраз азаматтар айтты, халықтың ортасында бұл көктемгі жолдау, сосын күзгі жолдау деп айтады екен халықтың тілінде. Көктемгі жолдау да шыны керек, президент мынау осыған дейінгі қалыптасқан біздің саяси жүйемізге үлкен-үлкен өзгерістер керек екенін айтты. Мынау президенттің өкілеттігін парламент пен басқа да биліктің тармақтарының арасында бөлісу, одан кейін мына сайлау жүйесіне де өзгерістер енгізу, мажоритарлық жүйені аралас сайлау жүйесін енгізу туралы айтты. Сондықтан бұл көктемгі жолдау, оған дейінгі сайлаудың реформаларының төрт пакеті болған білеміз, мынау соның бір үлкен ары қарай жалғасы деп айтуға болады. Ал енді оның практикалық көрінісі қалай жүзеге асты жыл көлемінде? Ол жазғы уақытта мынау нақты бүкіл халықтық референдум өткенін білеміз. Конституциямыздың 30 бабына өзгерістер енгізілетін туралы айтты. Яғни ол сәйкесінше конституцияға қарасты заңдар барын білеміз, конституциялық заңдар. Заңдардың 20-дан аста бабына өзгерістер енгізілетіні жылдың соңына дейін айтылды. Яғни бүкіл халықтық референдумға бұл өзгерістер саламыз деген шешім қабылданды. Шынымен де бұл өзгерістермен халықпен біз ары қарай жүруге дайынбыз ба, дайын емеспіз ба деген бір халықтың үлкен мандаты керек болды. Сондықтан референдумның нәтижесі халықтың бұл шешімдерді қолдайтынын көрсетті. Яғни ол жерде түбегейлі қандай баптарға тоқталуға болады. Ең алдымен бұл жер халықтыкі деген үлкен бір пункт қосылды. Одан кейін мына президенттің жақын туыс туғандарының үлкен саяси қызметтерге келе алмауы туралы үлкен шешім қабылданды. Яғни бұл осыған дейінгі қабылданған мынау билік басындағы көптеген шешімдердің бір тұлғаға емес, жалпы бұл саяси жүйенің халыққа қарай жұмыс істеуі, мемлекеттік саяси шешімдерге мейлінше халықты қатыстыру туралы үлкен шешім қабылданды. Және де мына көп партиялық жүйеге, партияның парламенттегі 70% партиялық тізіммен 30% мажоритарлық өз-өзін ұсынумен кандидаттардың сайлануы туралы баптарға халық қолдап дауыс берді. Ал енді осы конституциялық реформаны ұсынып отырған президенттің күзгі кездегі шешімі осы шешімдердің ары қарайғы толымды жүзеге, жалғасты жүзеге асуына арналған бір қадам болды деп айтуға болады. Ол жаңа электоралды цикл. Яғни президент өз сөзінде айтты, біз ары қарай жариялы саясатқа көшуіміз керек деді. Бұрынғыдай бір кулуардағы талқыланатын халықтың арасындағы сыбыстарға жол бермеу үшін біз ашық түрде ары қарайғы қадамдарымызды нық жариялап отыруымыз керек деп, яғни сонымен ең алдымен мынау 7 жылдық президент сайлауын 7 жылға бір мерзімге сайланатын президенттік жүйеге көшуіміз керек деп, сол үшін бірінші президент сайлауын өткіземіз, одан кейін парламент және мәслихат сайлауын өткіземіз. Сол арқылы күзде біз үкіметті жаңартамыз. Бұл сол арқылы бүкіл мемлекеттік саяси институттарды жаңартып алуға шақырды халықты. Сол арқылы біз күзде президент сайлауын өткіздік. Қазіргі кезде парламент және мәслихат сайлауына міне 19 наурызда дауыс бергелі отырмыз. Осыдан кейін үкіметтің құрамын жасақтайтын болсақ, біз бүкіл мемлекеттік саяси институтты жаңартқалы отырмыз. Яғни бізде саяси институттарды, қоғаммен жұмыс істейтін институттарды жаңартып алатын болсақ, біз қоғамда бір алдағы уақытта, естеріңізде болса, былтырдан бері бізде қоғамда жаңа Қазақстан деген үлкен концепция айтылып келе жатыр. Жаңа Қазақстан дегеніміз бұл жалпы мемлекетте ұзақ мерзімді жаңа құндылықтарды қалыптастыру. Міне негізі ұзақ мерзімді біздің бағытымыз осы деп ойлаймын. Енді айтыңызшы, өзіңіз сөзге тілге тиек еткен парламент туралы. Ықпалды парламентке де ерекше назар аударылды, заң шығарушы орган ретінде. Бүгінгі таңда біздің парламенттің құзыреттілігі қандай деңгейде, саясаттанушы ретінде өз пікіріңізбен бөліссеңіз? Атқарушы билік, мәселен, әкімдіктер, үкімет, бұл үкімет, бұл атқарушы билік. Бұл президенттің жаңағы үкімет басын тағайындаумен жүзеге асыратын, атқаратын тұлғалар болатын болса, парламент дегеніміз ол өкілетті орган, өкілді орган. Бұл халықтың
биліктегі өкілдері. Яғни, бұл парламентке деген халықтың үміті де сенімі де үлкен жоғары. Қазіргі де шыны керек, мынау сайлауға, мына 2004 жылы мажоритарлы сайлау болған, ол кезде жеке тұлғаларға дауыс берді. Қазір сол жүйе бізге қайтадан оралып жатыр. Яғни, біз партиялық тізіммен қатар жеке кандидаттарға дауыс береміз. Қазіргі де 7 партия қатысып жатыр сайлауға, онымен қатар көптеген мажоритарлы жүйемен халықтың ішіндегі халықтық пікірге ие болған қоғамдық пікір лидерлері де қатысып жатыр. Яғни бұл халықтың таңдауын үлкейтіп отыр. Енді нақты парламентте қандай өзгерістер болды? Негізгі заңдардың инициативасы мәжіліске беріледі. Оның ішіндегі Қазақстан халқы ассамблеясының квотасы сенатқа ауыстырылды, өздеріңіз білесіздер. Сенаттың да сайлауын өткізіп отыр. Сенат дегеніміз, яғни бұл нақты өңірлердің өкілдері отыратын болса, ол заң жүзінде үлкен мынау мемлекеттік басқаруда тәжірибесі бар азаматтар болатын болса, мәжілісте сәйкесінше халықтың әртүрлі стратасынан өкілдері, қазіргі кезде мына журналистер де бар оның ішінде, кандидаттар ретінде, шын керек блогерлер де бар, әртүрлі саланың өкілдері бар. Ол бір жағынан дұрыс, өйткені халықтың үнін жеткізетін өкілдер болу керек. Сондықтан мәжіліс дегеніміз бұл нағыз саясаттың қайнап жататын қазаны болу керек. Сол жерде шешімдер тиімді қабылданатын болса, бұл біздің қазіргі әділетті Қазақстан, ашық Қазақстан, еститін мемлекеттің нақты механизмы осы мәжіліс болмақ. Осы еститін мемлекет туралы айтатын болсақ, біздің мемлекет халықты қаншалықты естіп отыр? Қазір байланыс қалай жүріп жатыр? Бұл шыны керек нақты механизмдерінің бірі осы сайлау деп айтуға болады. Бізде жалпы тұтастай қарайтын болсақ, қазіргі мәжілістің кандидаттарын сайлаймыз. Ол дұрыс. Мәслихаттың сайлауында біз облыстық деңгейде 50-50%, яғни 50% партиялық тізіммен, 50% мажоритарлық жүйемен сайланады. Ал енді аудандық деңгейге қарайтын болсақ, ол жерде 100% мажоритарлық жүйемен сайлау болады. Яғни 100% кандидаттар өз-өзін ұсынады. Бұл мәслихаттың сайлауы. Енді келетін болсақ, былтырғы жылы мына пилоттық жүйемен ауылдың әкімдерін біз сайладық, иә? Ауылдың әкімдерін сайладық. Бұл да тұңғыш рет жүзеге асырылып жатыр. Алдағы жылы, осы биылғы жылы күзде болу керек шамасы, біз ауданның әкімдерін халықтың сайлауымен жүзеге асырып отырмыз. Бұл да тестілік жүйемен іске енгізіледі. Яғни халықтың мынау саяси шешімге, мынау өзінің парламенттің қабырғасында отырған мәжілістің депутаттарына, мынау менің дауыс берген депутатым ғой деп жеке кандидаттарға дауыс береміз ғой. Сол сияқты мынау да біздің сайлап алған әкіміміз деген сияқты халықпен мынау шешім қабылдайтын билік өкілдерінің арасындағы байланыс тығыз болып келе жатыр. Оған қоса түрлі инструменттер беріліп жатыр. Яғни қоғамдық кеңестер бар әкімдіктердің қасында. Одан кейін ұлттық құрылтай бар. Мәселен, ол алаңдарда да кез келген азамат өкілдері өздерінің ұсыныстарын беру арқылы, ұлттық құрылтай мүшелері арқылы шешімдерін тікелей президентке, әкімге, мәжіліске жеткізе алады. Сондықтан бұл еститін үкімет дегеннің бір құралдары деп айтуға болады, қоғамды байланыстырып отырған. Енді олжас мырза, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, мына блогерлер, иә, яғни мына халықтың үнін жеткізетін жандар деп. Біздің саяси жаңғырудың да бір мақсаты осы еді. Азаматтарды мемлекеттің басқару істеріне араластыру. Осы орайда бір азаматтарға берілген мүмкіндіктер жайлы айта кетсеңіз. Бұл жалпы мына батыстың біраз осыған дейінгі теориялық еңбектерінде қарайтын болсақ, азаматтардың жалпы саяси қатысу бұл демократиялық принциптердің негізі дейді. Біз шыны керек осыған дейін қалыптасқан мына идеологиялық гегемониядан бір орталықтан қабылданатын үстемдік бір идеяға қарағанда қоғамдағы бір идеялардың плюрализміне келе жатырмыз деп ойлаймын. Яғни ол азаматтардың өзінің көзқарасын білдіруі, шыны керек осыған дейінгі қабылданған мынау саяси реформалар пакетіне қарайтын болсақ та бейбіт жиындар өткізу мәселен, иә, соны алдын ала хабарлау арқылы, әкімдікпен келісу арқылы түрлі мына әйел азаматтардың құқығына байланысты түрлі жиындарды өткізіліп жатыр қазір, иә. Бұл да бір азаматтарға берілген мүмкіндік, өзінің көзқарасын білдіруге қатысты. Сонымен қоса мынау әртүрлі сарапшылық ортада, біз мынау қоғамдық даму институты, президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеу институты, қазір тек қана орталық деңгейде емес өңірлерге бару арқылы біз азаматтардың пікіріне жалпы зерттеу жүргізіп жүрміз. Ол тек қана, яғни осыған дейін қалыптасқан тек қана орталық деңгейде емес өңірлік деңгеймен бізде байланысты нығайту. Осы бірнеше күн бұрын ғана сенат төрағасы айтты, бізде облыс әкімдердің ротациясына дем беруіміз керек деді. Өйткені бізде бір қалыптасып қалған бір өңіршілдік принциптер бар.
Бир облыстың өзүнүн акими бар, сол жактан өсөдү, өзүнүн азаматтарын өсүрөдү, рулук, башка да көз караштар бар. Биз одан алшактап, биз жалпы Казакстандык ортак бир кундулуктарды, маданияттарды калыпташтырууңуз керек. Маңгыстау облысынын акими Чыгыш Казакстанга барып, ротация аркылуу кызмет иштей берүү керек. Мен үчүн, жеке мен үчүн Ыргыз ауданында, Кеген деген жерде, Зайсан ауданында, Айыртау ауданында мен үчүн ол менин отаным болуп саналуу керек. Барып кай жерге барсам да мен кызмет эте алууга, халык менен кездеше алууга ашык принциптер, мүмкүндүктөр калыпташтырууңуз керек. Ягъни бул жердеги эң үлкен максат сайлоо кезинде де, реформа кезинде де бул халыктын ортосундагы ортак кундулуктарды калыпташтыруу. Бул саясий плюрализм, бул ашык бәсеке, бул азаматтык жоопкерчилик. Азаматтык жоопкерчилик деп неге айтып отурмуз? Өйткөнү бул реформа, жалпы эркиндик деген бул шексиз бир даудамайды, даудамайга бул компромисс бир үдөмөлү поляризацияга алып келүү мүмкүн. Поляризация дегенimiz адамдардын жалпы пикиринин жарылып кетүү. Ягъни бул конституция деген, заңдар деген, нормалар деген сонун бир шегин көрсөтүү. Ягъни сиз ошо жерге деген келдиңиз, бирок сиз башка адамдын кугуңуз болуңуз керек, башка азаматтардын да пикирин сыйлооңуз керек деген сыяктуу. Сондуктан биз мына азыркы теледебаттарда шыны керек бул жакшы бир үрдүс негизи. Бул ашык пикирге, ашык басекеге жол ашып келе жатыр. Азаматтар коом алдында биз осыган дейинки президенттин шайлоонун алдындагы пикир таластарды гана көрөтүнбүз. Азыр мына парламентке, маслихатка кандидаттардын арасында эркин ар платформада, ар телеканалдагы пикир сайыстарды көрүп жатабыз. Бул шыны керек бир жаңа бир саясий маданиятты калыпташтырууга жол ашып жатыр. Биз пикир сайыс жасап үйрөнүп жатабыз өз арамызда. Бул халыктын алдындагы жоопкерчиликке де үлкөн жол ашат. Өйткөнү аны көрүп отурган халык айтат, сиз тикелей эфирде кеше биздин алдыбызда осындай убада бербедиңиз го мине. Кайда? 4 жыл мурун, 5 жыл мурун. Сол убадаңызды эмне орундамайсыз деген. Азыр кезде эң бир маңыздуу нерсе билесиздер. Бул кайтарымды мандат деген бар. Ягъни бул кандидат биздин 1 жыл ичинде, 2 жыл ичинде миндетибизди орундамаса, халык сол округтеги адамдар петиция жыйнап, дауыш жыйнап, ул мандатты кайтарып алууга болот жеке кандидаттардын арасында. Сосын шайлоо кезинде жаңа бюллетенде жаңа бир пункт енгизилди. Мен баарына каршымын деген пункт бар. Ягъни ул да адамдын таңдоо шыны керек. Мен партияга дауыс бермей мүмкүн, мен каршы болумун да мүмкүн. Сондуктан ул адамдарга да мүмкүндүк берүүбүз керек сол таңдоону жасауна. Ул да бийликке тийиштүү органдарга мындай халыктын арасында келишпейтин адамдар бар экен. Ягъни аны менде биз жумуш иштеүбүз керек, ягъни реформаны ары карай да жетилдирүүбүз керек деген көз карашты калыпташтырууга негиз болот. Кез келген азаматтын пикири маңызды және кез келген азамат еліміздің тағдырына тікелей әсер етеді деп деген нәрсе ғой. Жалпы мүмкіндіктер туралы көп айтылды. Енді халықтың белсенділігін қалай бағалауға болады? Халықтың белсенділігі енді шыны керек, мынау батыс елдеріне қарайтын болсақ, әртүрлі мына сайлауға шақыруға да түрлі-түрлі құралдарды қолданып жатады. Бізде білеміз мынау сайлау күні коомдук көлүктөр тегин болуп жатат, иә. Кээбир жерде бир концерттер болуп жатат, кээбир шайлоо участкелеринде мына сыйлыктар берип жатат алгач келип жаткан өкүлдөргө. Бирок менин айткым келетини, азыркы шыны керек мына бийлик тарапынан халыкка биз сендердин кандидаттарыңды сунууга мүмкүндүк берип отурмуз. Кандидаттарыңды сунуңуздар, ал канеки соларга өздөрүңүз дауыс бериңиздер деген былайча айткан кезде бир жол ашылып отур. Сол мүмкүндүк берилип турган кезде ар бир азамат мынау Руссонун сөзү бар экен, ғалым, ортак эрк деген идеясы бар экен. Ортак эрк, яғни кез келген азаматтын күш жігері, ол жалпы ұжымдык күш жігерді көрсете алады. Сондықтан біз шынымен де мына тағы бір ғалымның сөзі бар екен, кез келген тұтынушы тауарды таңдаған сияқты, халық та партияны таңдай алу керек. Біз өзіміз сатып алған тауарды ертең үйге қойып алып кеп қойған кезде ол жарамсыз болса, эртең аны колдоно алмасак бул бизге шыгын го. Сол сыяктуу биздин таңдап алган партияда эртең кандидатыбызда жумуш иштейсин десек, онда биз де барып дауыс берүүбүз керек. Ар ким өзүнүн дауысынын маңызды экенин түшүнүп, бир бул парыз эмес, биз бул конституция боюнча миндеттелмеген, бирок ар бир азаматтын өзүнүн кукугу барып дауыс берүү кукугу бар. Осы кукукту азаматтар пайдаланып, жаңагыдай өзүнүн өкмөт деги өзүнүн үнүн жеткизетин, даусун жеткизетин партиянын жумуш жасауына барынча кадагалау жасау керек. Бакылау деген ол коомдук бакылау деген, ол батыс элдеринде де, чыгыш элдеринде үлкен бир маңызды бир жолу бул саясий реформанын. Биз коомдук бакылау жасап отурмуз керек.
сайладық па, ертең оны қадағалауымыз керек. Сондықтан бұл өзара біріккен іс-қимылға бір жақсы жол ашар деп ойлаймын. Бірігіп қана жақсы нәтижеге жете аламыз. Иә, әрине. Жолдасымызға рахмет. Мына жаңа Қазақстан бұл Қазақстанның даму үлкен үлгісі. Енді әр қадамымызды саралап, алдағы уақытта мына алға қойған жоспарларымызға сенімді түрде жетейік деген біз тілек білдіреміз. Өзіңізге жұмысыңызға сәттілік. Бүгін сұхбатқа келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, ұлттық арна қосулы болсын және өздеріңізге әсем әнін ұсынамыз. Қабыл алыңыздар.